Бүгін бүкіл әлем назары Лос-Анджелес қаласында болды. Мұнда әлемді кино өндірістің ең беделді Оскар сыйлығын марапаттау рәсімі аяқталды. Осымен 87-ші рет өткізіліп отырған салтанатты кеште бас жүлде кімге бұйырған бүгін түнгі сағат 23:00-де хабар арнасынан көре аласыздар. Кинематография академиясының Оскар сыйлығын тапсыру рәсімі 1929 жылдан бері жыл сайын Лос-Анджелесте өтіп келеді. Бастапқыда ол үздік марапат деп аталған болса, 6-шы салтанатты рәсімнен бастап Оскар сыйлығы болып өзгерді. Ал әлемге әйгілі мүсіннің салмағы 3,5 келі, биіктігі 33 сантиметрден асады. Осы күнге дейін пішіні өзгермеген бұл мүсінге бүгіннен бастап жеңімпаз елдің атауы ғана емес, сол фильмді түсірген режиссердің де есімі жазылатын болды. Сондай-ақ бұл салтанатты жиын көпшілікке ұзындығы 150 метр, салмағы 5 тонна болатын қызыл клеммен әйгілі. Осы клеммен жүріп өткен Джулиана Мур биыл ең үздік әйел ролі аталымын жеңіп алса, Эдди Редмейн жылдың үздік актер атанды. Отандық киносүйер қауымның сұранысына ие болған «Қаһармандар қаласы» анимациялық фильмде алтын мүсінді қанжығалап қайтты. Шет тілдегі үздік фильм аталымында поляктардың «Ида» фильмі алға шықты. Осы аталым бойынша бәсекеге түсіп, кеңестік кеңістікте көптеген пікірге ие болған Андрей Звягинцевтің «Левиафан» фильмі бұл жүлдеден құр қалды. Ал бас жүлде бәсекеге түскен 8 туындының арасындағы Алехандро Гонсалес Иньярритудың «Бердмен» фильміне бұйырды. Кеште белгілі әзілқой актер Нил Патрик Харрис жүргізді. Бұл беделді кештің шынайы әсерін қазақстандық көрермен хабар арнасынан көре алады. Оның телевизиялық нұсқасын белгілі тележүргізуші Нұрсұлтан Құрман мен киносыншы Дмитрий Мостовой жүргізеді. Хабар агенттігі бұл салтанатты кешті қазақстандық көрермендерге осымен екінші рет ұсынып отыр. Ондай мүмкіндік болғанына өнер сүйер қауым әрине қуанышты. Себебі бұл дүниежүзі бойынша ең беделді кино марапатқаны емес, сонымен қатар әзілге және әнге толы әсерлі киношоу. Ескере кетейік, уақыт айырмашылығына байланысты Азия және Шығыс Еуропа елдерінің арналары Оскар марапатын тікелей эфирде көрсете алмайды. Яғни бұл кеш біздің сағат тілімен таң ата болып өтті. Дегенмен көрермендер киношоудың қызықты сәттерін бүгін түнгі сағат 23:00-де хабар арнасынан көре алады. Жіберіп алмаңыздар. Алуа Маханбет, Алматы.